Латын әліпбиіне көшу жұмыстары білім министрлігінде де қолға алынды. Бұл жөнінде арнайы жұмыс тобы құрылып, оған жаңа әліпбиді үйрететін отандық мамандардан бөлек шетел ғалымдарын тарту ұйғарылған. Білім және ғылым министрлігі Ғылым комитетінің төрағасы Болат Әбдірәсіловтің айтуынша, бұл мәселе 2012 жылдан бері егжей-тегжейлі қаралған. Аталған реформа бойынша Өзбекстан, Әзербайжан және басқа да елдердің тәжірибесі зерделеніп, әдістері жасалды.